1996 жылы Алматы облысы Жамбыл ауданының Қаракестек ауылында ақын Сүйінбай Аронұлының әдеби мемориалдық мұражайы ашылды. Мұражай Сүйінбайдың өмір сүрген ортасын сипаттайтын заттардан құралған. Сонымен қатар ақынның шығармалары, Жамбылға ұстаздық етуіне арналған 6 бөлімі бар. Мұражайдың тақырыптық жоспарын ақынның шөбересі, филология ғылымдарының докторы профессор Сұлтанғали Садырбаев жасаған. Мұражай алдындағы алаңда ақынның ескерткіші орнатылған. 1998 жылы Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен Нұрғиса Тілендиевке халық қаһарманы атағы берілді. Нұрғиса Тілендиев Қазақтың әйгілі күйші-композиторы, дирижер, дәулескер домбырашы, Қазақ КСР мен КСРО халық әртісі. Ол 500-ден астам музыкалық төл туындылардың авторы. Ол Отырар саз оркестрін құрып, тұңғыш рет Қазақтың төл музыкасын төл аспаптармен оркестрлік үлгіде дыбыстау арқылы әрі қарай дамытудың тамаша үлгісін көрсетті. 10 жыл бұрын Алматыда белгілі ғалым, Қазақстан аграрлық экономикасының ұйымдастырушысы Темірхан Жақыпов тұрған үйінің қабырғасына ескерткіш тақта орнатылды. Темірхан Жақыпов мал шаруашылығы кешенін қалыптастыру және мал шаруашылығын индустриалды негізге аудару бойынша қызмет атқарған. Ұлы Отан соғысына қатысқан 1971 жылы оған Қазақ КСР-нің еңбек сіңірген экономисті атағы берілді. 1876 жылы Николай Пржевальский екінші Орта Азиялық саяхатын бастайды. Ғалымның бұл сапардағы басты жетістігі Кунь-Лунь таулы жүйесі. Солтүстік Тибет, Лоп-Нор мен Кукунор алыптары, Сары өзеннің бастауын географиялық және тарихи тұрғыдан зерттеуі. Пржевальский осы сапары барысында бірнеше белгісіз жануарларды сипаттайды. Солардың ішінде жабайы түйе, кейін өз есімімен аталған жылқы, Тибет айыбы және тағы басқалары бар. 1927 жылы белгілі сәулетші, отандық сәулет және құрылыс ғылымдарының негізін қалаушы, қоғам қайраткері, Қазақ КСР-нің еңбек сіңірген сәулетшісі Рүстем Сейдалин дүниеге келді. Еңбек жолын Қарағанды қаласында қоғамдық ғимараттар мен тұрғын үйлерді жобалаудан бастаған. 28 панфиловшылар саябағындағы даңқ мемориалы, достық үйі, Алматы облысы Кербұлақ ауданындағы Шоқан Уәлиханов атындағы мұражай Рүстем Сейдалиннің жобасымен тұрғызылды.